Өткен жылы Абай атындағы жалпы орта мектептің қабырғасынан 19 оқушы түлеп ұшты. Төрт көз түгел тестілеуге қатысты. Соның ішінде үш түлек алтын белгіге ұсынылған болатын. Бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша 99-да 2 балды құрап, облыста алдыңғы қатардан орын алды. Білім ошағының көшті бермей келе жатқанына биыл 3-ші жыл. Қатысты 3 алтын белгіміз болды. 1 алтын белгіміз жаңағы 135 балл, қалада ең көп балл жинаған Исмаилов Халил. 2-ші алтын белгіміз 120 балл жинады. Ол да ұлттық университетте менеджмент факультетіне түсіп оқып жатыр. 3-ші алтын белгіміз ол 118 балл жинады. Ол да шет тілдер университетінде оқып жатыр. Еткен еңбек, төккен тер еш кетпеді. Алдымен бітірушілердің барлығы да еліміздегі таңдаулы жоғары оқу орындарында тегін білім алуға мүмкіндік туды. Екіншіден, алғаш президент қорынан мектеп ұжымына 3 миллион теңгелік сертификат жұртшылық алдында табысталды. Сол қаражатқа бүгінде мектеп зертханасына қажетті химиялық құрылғылар сатып алынған. Жалпы биылғы жылы ұлттық бірыңғай тестке қала бойынша 742 оқушы қатысты. Жалпы орта балл 96, облыс бойынша бірінші орында иелендік. Одан бөлек 87 алтын белгіміз, 25 үздік аттестат иесі атанды. Бір қуантарлық жағдай, барлық осы аталған алтын белгі иелері де үздік аттестаттарымызда грант иегері атанды. Абай атындағы жалпы орта мектеп 1962 жылы салынған қара шаңырақ болып саналатын бұл білім ошағы өткен жылы күрделі жөндеуден өтті. Жалпы 320 орынға арналған оқу ғимаратында бүгінгі күні 364 оқушы екі ауысымда білім алуда. Алдағы уақытта мектеп ұжымы аталған көрсеткіштерді жақсарта түсу жолында аянбайтындықтарын жеткізді. Қасым Хабибуллаұлы, Дилшат Адашев, Нар Ньюс.